31 мамыр ашаршылық пен саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Тәуелсіздік алғаннан кейін 1993 жылы 14 сәуірде жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні елімізде жыл сайын аталып өтіледі. 1937-1939 жылдар аралығында қазақтың бас көтерер зиялысының көпшілігі қуғын-сүргін құрбанына айналды. Сол кездегі қатыгез саясат нәтижесінде қуғын-сүргінге ұшырағандардың жақындары да жапа шекті. Зерттеушілер деректеріне сүйенсек, осы кезең аралығында Кеңес одағының құрамында болған Қазақстанда 103 мың адам қуғын-сүргінге ұшыраған және 25 мың адам ату жазасына кесілген. Сол жылдары қазақстандық ғылым, мәдениет және саясат саласының зиялы қауым өкілдері атылған. Жалпы 1930-1953 жылдар аралығында 40 миллионнан астам кеңес азаматтары репрессияға ұшыраған. 1937 жылы Сталин мен оның айналасындағылардың халық жаулары және олардың құйыршықтарын түп-тамырмен жоюдың қажеттігі жөніндегі нұсқауы барлық жерде қолдау тапты. 1928 жылдың ортасынан бастап алаш қозғалысына қатысқан зиялылар жаппай тұтқындала бастады. Ұлттық зиялылардың екінші тобы 1930 жылдың қыркүйек-қазан айларында тұтқындалып, оның 15-і орталық Ресейге жер аударылды. 1936-1938 жылдары Қазақстанда 25.833 адам партиядан шығарылып, олардың 8.544-не халық жаулары немесе халық жауларының сыбайластары деген айыптар тағылды. 1920-1950 жылдардағы заңсыз қуғын-сүргіннің айнымас серігі мемлекет және оның қызмет иелері мен органдарының қарапайым адам құқықтарын жаппай өрескел бұзып, аяққа таптауы болды. Бұл заң бұзушылық қуғын-сүргін саясатын жүзеге асыру барысында бұқаралық сипат алып, оған заңдық негізбен жариялылық түр берген кеңес заңдарының нормалары нұсқаулармен бүркемеленді. Кодекстің ерекше бөлімінің бірінші тарауында көрсетілген контрреволюциялық қылмыстардың 17-сінің 12-сіне ең жоғарғы жаза ату жазасын қолдану қарастырылды. Алаштың көсем болған сұлтандары, шынайы өмірінің сұңқарлары, 200 әлемге қор боп тұрған ай саяси қуғын-сүргін құрбандары, естен кетпес сонау жолдар атырап, жала жауып шындықтарды жасырат. Тарих болып берген бізге сабағын, тоқтау алды тартып жатқан азабын. Ату болды алаштардың жазасы, ауыр болды әр қазақтың қазасы. Тектелдің таптағанда намысын, Ресей атын барша әлем танысын. Қорқынышты бойларына сездірген, қан майданда шұбыртқанда кездірген. Ұмытылмас өткен қайғы мұң жылдар, өтсе дағы сан ғасырлар сан жылдар. Тарихта қалды аты бабалардың ойылып, түсіне жатар жастар оны ойғылып. Төгілгені тектен текке талайған, ызыңдайды қорқыныштан шыбындан. Енді келді еркіндік пен береке, ұрпағымыз тойлай берсін мереке. Құран құстай самғай берсін отаным, ұмытылмас батыр болған ұлтаным.